Ел ақпараты Ақтөбедегі орталық стадион маусымда жөнделетін болды. Қажетті қаржыны демеушілер береді. Қазір жергілікті команда Қазақстан біріншілігі ойындарын облыстық балалар мен жасөспірімдер спорт мектебінде өткізіп жатыр. Клуб басшылығының айтуынша орталық алаңнан көгалын қайта қалпына келтіріп спортшылардың шешінетін бөлмелерін жөндеу қажет. Сондай-ақ төрешілер мен медициналық маман бөлмелері де жаңартылады. Центр подготовки Олимпийского резерва. Олимпиада резервін даярлау орталығындағы футбол алаңында жаңартылады. Бұл негізгі алаңды сапалы күйде сақтап, ресми кездесулерге әзірлеуге мүмкіндік береді. Жалпы ағымдағы жөндеу жұмыстары стадионды УЕФА талаптарына сай етуге бағытталған. Есеп тақтасы мен жарықтандыру жүйесі ауыстырылып, көрермендер орнымен матчтың ресми өкілдеріне арналған барлық бөлме жөнделеді.